Бағдарламаның бас серіктесі Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы. Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы Алматы қаласы мен Алматы облысы тұрғындарын сондай-ақ өндірістік және ауыл шаруашылық кәсіпорындарды электр энергиясымен толықтай қамтамасыз етіп отырған ірі энергетикалық жүйе. Компания ұзақ жылдардан бері жинақталған тәжірибені табысты пайдалануда. Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы соңғы 3 жылдың ішінде электр энергиясын жеткізу бойынша қызмет көрсету көлемін жыл сайын 5-7%-ға дейін ұлғайтып отыр. Соңғы 5 жылда компания бірқатар ауқымды жобаларды іске асырды. 20-дан астам жаңа қосалқы станциялар салынып, электр тораптарының бір бөлігі қайта құрылымданды және жаңартылды. Нәтижесінде 2012 жылы энергетикалық компанияның қуаты 778.7 мегаватт амперге дейін өсті. Алатау жарық компаниясы жұмысының басты қағидасы – сапа, тұрақтылық және инновация. Компания стратегиясының негізгі бағыты – Алматы қаласы мен Алматы облысын электр қуатымен жабдықтайтын жүйелерді дамыту. Осыған байланысты компания Алматы қаласын айналдыра 220 киловольттық электр жеткізу желісінің айналмасын салуды жүргізуде. Бұл республиканың ірі мегаполисін электрмен жабдықтаудың сенімділігін қамтамасыз ететін болады. Компания электр энергиясын коммерциялық есептеудің автоматтандырылған жүйесін енгізді. Ол жедел түрде технологиялық ақауларды анықтап, оны жоюға, барлық энергияны тасығыш параметрлерді бақылауға, үнемдеудің мүмкін жолдарын анықтауға мүмкіндік береді. Павел Мариковскийдің жұмыстары сыр шертеді. Қазақ мультфильміне саяхат. Ұшы қиырсыз кең байтақ дала, аспанмен астасқан Музарт тау, Ну орман, Шалқар көл, көз жетпес жазықпен ойнақтаған ойпаттар. Қазақ жерінің жазиралы даласы Павел Мариковский жұмыстарының басты тақырыбы болды. Павел Мариковский – әйгілі биология ғылымдарының докторы, белгілі өнертапқыш, натуралист жазушы, ешкімге ұқсамайтын суретші. Ол өмірінің соңына дейін Қазақстанның әр түкпірін аралап көптеген экспедиция жасады. Жүзге жуық ғылыми және көркем әдебиет автор атанды. Ал бейнелеу өнерімен әбден есейген шағында айналысып, 500-ден аса кескіндемелік туындылар жазып кетті. Суретші жұмыстарында баршамызға таныс жерлер директорлықпен дәлме-дәл жасалған. Оның картиналарына жарық түскенде бояулары ерекше құбылып, құдды бір түрі табиғат көз алдымызға келеді. Суретшінің жұмыстары расымен де шынайылығымен және сұлулығымен таң қалдырады. Бұл көрмеге жиылған көрермен пікірі. Бір қарағанда Павел Мариковский туындылар арқылы тек қоршаған ортаның әсемділігін бейнелет десек, кей жұмыстарында оны табиғаттың тосын мінезі бей-жай қалдырмағанын байқаймыз. Балқаштың тартылып тұзының көтерілгендігі авторды алаңдатқан. Қылқалам шебері сонымен қатар көбіміз байқамайтын табиғат құбылыстарын да салған. Кей жұмыстарын тіпті әзілмен бейнелеген. Мысалы, Мас орман атты картинасында қисық бұтақты ағаштарды бейнелеп, адамның жайсыз күйге түскенін келтіреді. Көрмеге бас-аяғы 75 жұмыс қойылды. Оның барлығы да шағын картина болғанмен, көрер көзге құдды бір монументалды кескіндеме тәрізді. Себебі суретші жұмыстарын панорамалық тәсілмен жазған. Алдыңғы қатарда көсіле жазылған жазиралы даланың арғы бетінен міндетті түрде биік таулар мен жоталар көрініс береді. Қайғайсының да түстері қанық, бояуы ашық түспен жазылып, табиғат мейлінше дәл жеткізілген. Павел Мариковскийдің шығармашылық көрмесі 23 тамызға дейін Қастеев атындағы өнер мұражайында жалғасады. Қатерсіз күрес қайда бар? Қарлығаштың айдаһар құйрығын жұлып алыпты. Айыр боп содан қалыпты. Мультипликация қазақ топырағында 1967 жылы пайда болды. Тұңғыш болып аниматор мамандығын оқып, қазақ халқына таңсық өнердің тұсауын кескен Әмен Қайдаров. Ол әу бастан қарадомалықтарға арнап ана тілінде мультфильм түсіруді арман етеді. Киностудияға директор болып келгеннен кейін Әмен Қайдаров келді. Сосын жағдайын айтты. Осылай менің қолымда бір сценарий бар дайын. Менің сол айына алып келген білімім бар, алып келген мамандығым бар. Енді осыны бәрін қолданып, қосып, бір мультфильм жасауға кіріссек. Өйткені қазақ киносына мультфильм керек қой деп.
Бірақ көкейде жүрген дүниені жүзеге асыру оңайға түскен жоқ. Өндірістік база мүлдем болмаса, ендігі бір күрделі сұрақ кадр мәселесі болды. Сондықтан ол бұрын-соңды анимацияда жұмыс істемеген суретшілерден шығармашылық топ құрып, іске кірісті. Жасөспірім кино әуесқойларына қызықты тарту әзірленуде. Біздің студия жасап жатқан мультипликациялық тұңғыш фильм «Қарлығаштың құйрығы неге айырша» деп аталады. Кинопленкаға күн санап жаңа көріністер түсірілуде. Міне мына сияқты. Сүретшілер мультфильмді тірілту үшін 15 мыңнан астам сурет салды. Әрбір сахнаны шығару машақаты 15-20 күнгі тіпті айлап созылып жатты. Дегенмен нәтиже жаман емес. Қарлығаштың құйрығы неге айыр қазақ мультипликаторларының жемісті дебюті болды. Тырнағалды туынды бірталай елде жүлделермен марапатталып, талай ұрпақты тәрбиесіне алды. Бір қарлығаш көктемнің белгісі емес екенін жақсы түсінген Әмен Қайдаров осы туындының ізін ала көркемдік тұрғыда күрделі Ақсақ Құлан мультфильмін жасайды. Аңыз желісіне құрылған екінші сызба мультфильмде сәтті шығып, талай қазақ баласының қуанышына берілді. Көш басындағы қарлығаштың құйрығы неге айыр мен Ақсақ Құлан мультфильмдері бірден қазақ ұлттық анимациясының классикасына айналды. Аталмыш туындылардан кейін мультипликация өнеріне әуестенген жалынды жастар көбейді. Алғашқылардың қатарында Алматы көркем сурет училищесінің дарынды түлектері Ғани Қыстауов пен Эрнест Бисейтов болды. Әмен Қайдаровтың екі сызбалы мультфильмде де жұмыс істеп, тәжірибе жинақтаған жастар жаңа іске белсене кірісті. Нәтижесінде 1969 жылы экранға тұңғыш қуыршақ мультфильмі «Аю мен қоян» шығады. Жетпісінші жылдары мульттопқа Қазақ фильм киностудиясының ішінен дербес екі павильон беріліп, бірлестікке кәсіби білім алған мамандар келеді. Дарынды жастардың күшімен сызбалы, қуыршақты мультфильмдердің саны артып, графикалық тәсілмен жасалған туындылар қатары көбейді. Тұңғыш рет көлемді қуыршақтардың көмегімен аралас түсіру әдісі қолданылған 40 өтірік мультфильмі де осы жылдардың жемісі. Дай мне солнце стрелы лучи. Что заслужило, то получи. Бір 1976 жылы қазақ анимациясы тарихында елеулі оқиға орын алды. Елімізде тұңғыш рет 30-дан аса мемлекеттің мультипликаторларының басын қосқан халықаралық симпозиум өтіп, қазақ анимациясының жетістігі мен келешегі талқыланды. Бір 1967 жылдан 91 жылға дейін 143 мультфильм түсіріп, одақ бойынша «Союз мультфильмінен» кейін екінші орынға тұрақтаған қазақ мультфильмі 90 жылдарда тоқырау кешеді. Мультипликациялық бірлестік жабылып, ұжым тарқады. Әмен Қайдаров бастаған шығармашыл топ елімізде аниматор мамандығының оқытылуын алға қойып, 1993 жылдан осы салада шәкірт даярлайтын арнайы оқу бөлімін ашыпты. Қаншама қазақ жерінің қазынасы, қазынасынан түсіп жатқан қаржы, содан неужели соның бір кішкентай бөлігін осы мультфильмге қазақ балаларының қуанышына соған беруге болмайды. Осылай деп қазақ балаларының қазақ мультфильмінің келешегіне алаңдаған ел ағалары ұзақ ұйқыда жатқан анимациямызды оятуға тырысып бақты. Дегенмен нәтижесі араға тек 20 жыл салып барып көрінді. Үкімет те көңіл бөліп, осы балалардың анимациясы қайда, өнерді көтеру керек деген ұран шығып, осы үкімет ақша бөліп, дәрігі ғимаратымызды жеке салып, ремонттап, компьютерлерді, техниканы жабдықтап.
жұмыс басталды. Жаңа ғимаратта ескіліктің естелігі ретінде сүйікті мультфильмдеріміздің кейіпкерлері ғана қалған. Аниматорлар көз майын тауысып, апталап, айлап сурет салатын целлулоидтың орнын қазір интерактивті планшеттер мен соңғы үлгідегі компьютерлер басыпты. Мамандардың айтуынша, аниматорлық бірлестікте 2009 жылдан бері жаңа технологиямен 21 мультфильм түсірілген екен. Бағдарламаның бас серіктесі Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы. Thank you.